Әйел ерден кетсе де елден кетпейді. Ата бабаларымыз ақ өлсе женге мұра, іні өлсе келін мұра деп, ер қайтқан әйелді әмеңгерлікпен сол әулеттің адамына қосқан. Мұның астарында бала ешкімге жалтақтамай, өз туысының бауырында өссін, өзге біреу өгейлік көрсетпесін деген жанашырлық жатыр. Әмеңгерлік мәселесін ру ақсақалдары кеңесіп, ағайын арасында талқыға салады. Жесір әйел бөгде біреумен отбасын құратын болса, жарының туыстары балаларын анасынан ажыратып алып қалған.